Армысыздар, Наркескен арнасының тұрақты көрермендері мен жазылушылары. Сіздермен Айдын. Бүгінгі біздің бейне сабағымыз Bandicam деген бағдарламаға арналатын болады. Бұл бағдарламаға сілтемені бейненің астына орналастыратын боламын. Сонымен Bandicam бағдарламасы жалпы скриншот түсіруге және де экраннан бейне жазуға арналған бағдарлама. Өте ыңғайлы, қолжетімді бағдарлама болып келеді. Сонымен бұл бағдарламамен бірден айта кетейін, ешқандай Отау ТВ-дан немесе басқа да экранда болатын кино бағдарламалар, тағы да басқа көптеген шоуларды түсіре алмайсыздар. Түсіресіздер, бірақ дауысы шықпайды. Шықса да жөнді шықпайды. Сонымен бұл бағдарлама несімен жақсы? Біріншіден айта кеткеніміздей өте оңай, ыңғайлы, түсінікті болып келеді. Және де жаңағы сіздерге берілген сілтеме бойынша сіздер келесі бағдарламаны жүктейсіздер. Ол мінекей мынандай құжат болып келеді. Біріншісінде архив болады. Одан кейін барып оны реархив қылғаннан кейін осындай құжат болады. Сөйтіп бұл құжаттың ішіне кіргеннен кейін сетапты орнатасыздар. Ары қарай сетапты орнатып болғаннан кейін кеймейкерге әкімші ретінде кіріп, өздеріңіздің Gmail немесе email аккаунттарыңызды тіркеп, Bandicamды тіркелген түрінде пайдаланатын боласыздар. Сонымен Bandicam өзіне келсек, айтып кеткенімдей, бұл арқылы кино, басқа да бағдарламалар түсіре алмайсыздар. Түсіргенімен оның дауыстары бұл жерде шықпайды. Шықса да оның бір дауысы естілетіндей шықпайды. Өзім жаңа көрдім, тексеріп. Сонымен бағдарламаға келсек, бірінші мына цельді басқан кезде осы жерде сіздер қандай форматта, қай аумақты түсіретіндеріңізді таңдайсыздар. Одан кейін қай жерге сақталатынын таңдайсыздар. Келесі видеоға кіріп, бұл батырмаларды өзгертпесеңіздер дұрыс болатын сияқты. Себебі осы ыңғайлы деп есептедім. Келесі мынау баптауға кіріп, энергия 30, энергия XVD, сапасын 100, мынау жиілікті 44100-ге, кодекті PCM-ге қоясыздар, окей. Келесі скриншот, бұл да оңай. Мынау батырмаға тиіспесеңіздер де болады. Және JPEG-тің жоғарғы сапасында сақтаймыз. Және де бұл ұнаған жері көп жадыны алмайды. Fraps секілді, мысалы, Fraps'тың 1 минуты 3 гигабайтқа тең. Ал мынаның, мысалы, 3 минуты 44,7 мегабайтқа тең. Бұл жады жағынан жақсы. Сонымен достар, Bandicam бағдарламасы осындай. Сілтеме бойынша барғаннан соң сетапты орнатасыздар. Одан кейінгі кеймейкерге әкімші ретінде кіріп, өздеріңіздің Gmail немесе email аккаунттарыңызды тіркеп, Bandicamның тіркелген нұсқасын пайдаланатын боласыздар. Сонымен достар, бүгінгі бейне сабағымыз осымен тәмам. Келесі бейне сабақтарда жүздескенше.